Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Ордабасы ауданына іссапар аясында Ақбұлақ ауылында орналасқан Қазкюоте зауытына барды. Шаруалармен кездесіп, ауыл аманаты жобасы аясында атқарылып жатқан жұмыстармен танысқан өңір басшысы 48 шаруаға трактор мен комбайн кілттерін табыстады. Трейдинг бағдарламасы тиімді болып тұр. Бұл ретте шаруалар істен шыққан ескі техникаларын нарықтық бағамен өткізіп, орнына жаңасын алуда. Қабылданған тракторлар мен комбайндардың құны алғашқы жарна ретінде құйылады. Әрмен қарай микроқаржы ұйымдары жаңа техниканы лизингке төмен пайызбен рәсімдеп береді. Ескіні жама-жама есіміз кетті, мына жаңа болған екен. Алла қашқұрын тоқтамасан, халыққа қызмет етеміз. Халықтың әйтеуір алдына азық түліктің барын жеткізіп берсек, осы біздерден қалатын балашаға жететін солда. Осында жобалар көбере берсін. Оңтүстік Кореяның Дедон компаниясымен бірге жинақталатын ауыл шаруашылық тракторларын өндіретін кәсіпорын 2015 жылы жұмысын бастаған. Жоба жеке инвестор есебінен жүзеге асып отыр. Зауыт өткен жылы 304 трактор, 6 комбайн жасап шығарса, осы жылдың 3 айында 180 дана трактор жинаған. Қазіргі кезде мысалға 14 миллион 500 мың теңге тұратын бізде Донфинг 904 маркалы техниканы алуына болады. Ол жерде жалпы құны 14 миллион 500 мың теңге. Шаруаныңға ауыл шаруашылық басқармасы арқылы 30% субсидия арқылы түседі. Бұл дегеніміз 4 миллион 350 мың теңге өзіне қаражат түседі. Қалған қаражатты біз несие арқылы 2,5%-мен шығарып беруге мүмкіндігіміз бар. Өндірісті одан әрі дамытуды қолға алған зауыт басшылығы шығарылатын өнім түрлерін көбейтіп, локализациялау пайызын арттыруды жоспарлап отыр. Өз кезегінде шаруалар мемлекеттік қолдауға ризашылықтарын білдіріп, алғыстарын айтты. Ордабасы ауданынан Гүлнар Асқарқызы, Диана Алиқызы, жаңалықтар.